Сәлем қыздар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Менің YouTube каналыма тіркеліп, лайк басып және комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздерге үй жағдайында өте оңай әрі тез дайын болатын торттың рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін бізге бір банка сгущенка, бір жұмыртқа қажет болады. Барлығын жақсылап араластырып аламыз және 10 грамм разрыхлитель саламыз. Разрыхлительмен барлығын жақсылап араластырып, қажетті мөлшерде ұн саламыз. Ұн қажет мөлшері 400-600 граммдай кететін болады. Барлығын жақсылап араластырып, тестамыз дайын болған уақытта 10-15 минутқа кішкене қойып қоямыз. Тестамызды қойып қойған уақытқа дейін жаңағы біз кремін дайындап аламыз. Кремін дайындау үшін бізге 2 жұмыртқа, 200 грамм қант керек болады және щепотка ванилина. Барлығын жақсылап араластырамыз. Қантымыз еріген уақытқа дейін араластырып, кішкене тындырып аламыз. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін қажетті мөлшерде сүт құятын боламыз. Сүт мен 500 мл-дай құйдым, жарты литр. Барлығын жақсылап араластырып, 5 столовая ложка ұн саламыз. Видеодағыдай кремімізді отта қайнатып аламыз. Креміміз тура видеодағыдай дайын болуы керек. Міне қыздар, осылай дайын болады. Қызып тұрған отымыздан алып, кремға үй температурасындағы 200 грамм сливочное масло саламыз. Кремді барлығын жақсылап толықтай араластырып аламыз және суытып қоямыз бөлме температурасында. Енді тестамызды дайындайық. Ол үшін біз тестамызды 8 бөлшекке бөліп аламыз және жеке-жеке домалақтап барлығын дайындап алу керек. Тестамыздың барлығын дайындап болғаннан кейін қызып тұрған табамызда әрқайсысын жеке-жеке 1-2 минуттан пісіріп аламыз.